Менің атым Серғазы Айлин, мен балабақша тәрбиеленемін. Бүгін мен сіздерге балабақшамды таныстырамын. Бұл жерде біздің келіндеріміз тұрады. Балалар жасқа қатысқан жетістіктерді тұрады. Күнделік жасаған жұмыстар. Ермің сазды жасалған жұмыстар. Нарықта балалар жасқа қатысқан жетістіктеріміз. Ұлттық бұрышымыз. Жерде спорт бұрышымыз. Бұл біздің балапан тобы. Таққан ортаңғы тобы. Бұл жерде табиғат бұрышымыз. Күнде су құйып сүртіп қараймыз. Бұл күншуақ ересек тобы.